Assalamu alaikum, kadirmendi körermen. Sizben bizde joktan bar etip, akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maqtaular men şükürçülükter bolsun. Araga afta salıp, özleriñizben kayta kavuşup otırmız. Eferde jumadagı jüdesu. Bugünkü äñgimemiz sadaka jönünde örmek. Studiyamızdan konağı İslam tanuşu Kanatali Takerov. Kıke arnamızga hoş geldiniz. Hoş gördük. Şimdi alğaşkı sorağımız, osı mına sadaka sözünün жалпы тилдик жана шарихи мағынасына тоқталып кетсеңиз. Аузу биллахи бисмиллахи вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді көрермендер. Жалпы енді бұл тақырып ислам дінінде өте маңызды орынға ие тақырыптардың бірі. Өз алдына құлшылық, ғибадат саналады және екі дүниеде үлкен пайдасын беретін құлшылық. İslam dininde kanday da bir terminde, bulmasa kanday da bir tahırıpta aşıp tüsündürü üçün ғалымдарымыз herkes iki türlü anıqtama beredi. Birincisi, onun leksikologiyalık anıqtaması. Yani Arap tilinin sadakatun, Kazak tiline audargandağı mağınası, şınşıldık, şınayılık, bulmasa adaldılık sinonimderi. Bulmasa Kazak yılaydı olsa, kudayşıldık dege mağınan kandaydı. Şarqi anıqtaması, бұл жалпы ислам ғұламаларының Құран мен сүннеттің және кейінгі сахабалардың сөзіне негізделіп берген анықтамасы. Шариғи анықтамасы Алла және оның елшісі сүйген амалдардың барлығы, қайтарымсыз істелген амалдың барлығы садақа есептелінеді дейді. Сондықтан жалпы ислам ғұламалары бұл терминді жалпы садақа болсын, зекет болсын, инфак деген терминнің ішіне кіргізген. İnfak дегеніміз мағынасы Алла Тағала өте көп аяттарда келеді. Уанфиқу болмаса юнфиқун мағынасы Алланың берген дүние мүлкінен, малынан Алланың жолында жұмсайтындар деген мағына. Сол инфак деген анықтама, инфак деген термин зекеті бар ішінде, садақасы бар, Алла жолында жұмсайтын мал дүниенің баршасы осы инфак деген терминнің ішіне кіріп кетеді. Оның жаңағы екінші синоним анықтамасын ғалымдарымыз былай деп береді. Жалпы инфак дегеніміз адам баласының мал дүниесі мен жанын Алла үшін қайтарымсыз арнауы деп анықтама береді. Сондықтан садақаның жалпы мағынасы осындай. Енді мынау кейбір ағайын енді садақаны зекетпен енді екеуін бір шатастырып жатады. Осы садақаның зекеттен ең басты айырмашылығын айтып кетсеңіз. Жалпы енді зекет мәселесі баршамызға белгілі. Бұл Құран-ы Кәрімдегі аяттарда болсын. Жаңа хадистерде болсын өте көп мағынада келеді. Мысалы, зекеттің өзі фарида, яғни бұл бекітілген парыз садақа. Бұл ислам 5 парыздан құралған болатын болса, сол 5 парыздың 4-үншісі зекет. Зекет деген арнайы бір мерзім болады. Арнайы бір нисап мөлшері болады. Мысалы, енді бұл өте ауқымды кең тақырып, қысқадан нұсқа айтатын болсам, зекет дегеніміз жалпы сіздің тұтыну қоржыныңыздан бөлек бір жиналған ақшалай болсын, тауардай болсын, мал дүниені нисабы, максимумы 85 грамм алтынның көлеміне тең болатын болса, біріншіден. Екіншіден, ол бір жыл айналым өткен кезде сол нисап кемімесе, онда сізге 2,5%, мысалы, Тәубе сүресінің 60-шы аятында келетін 8 категориялы адамның біреуіне бөліп беру парыз болады. Үкімі парыз. Ал садақаның айырмашылығы зекеттен. Ол жалпы зекет сияқты арнайы белгіленген мерзім жоқ. Мысалы, енді садақаның бір уәжіп болған садақалар бар. Мысалы, пітір садақасы. Рамазан айында. Иә, қасиет Рамазан айының басталуымен басталады. Және оның соңы айт намазы басталмастан бұрын беріліп біту керек. Мерзімі сол. Пітір садақаның, яғни айырмашылығы басқа садақадан. Өйткені айт намазынан кейін берілген садақа пітір болып есептелінбейді. Ол тақырыпқа қазір тоқталамыз. Сол айырмашылық осы да. Зекет ол арнайы парыз етілген үкімі ислам шариғатында. Және оның өзінің берілген уақыты мерзімі бар. Және нисап мөлшері бар. Ал садақаның зекеттен айырмашылығы, нәпіл садақалардың айырмашылығы, кез келген уақытта, кез келген мөлшерде, тіпті ол дүние мүлікке де негізделмеген мақсатта да беріледі. Мысалы, адам өзінің жанымен садақа қылады, көңілімен садақа қылады. Садақаның түрлері өте көп. Тек қана ол материалдық жағынан қаралмайды. Енді бұл жерде тағы бір мәселе, мысалы, зекетте жағдайы келе тұра
zeketin tölemese, zeketin bermese ol endi jaa hükmü parz bolgan sebepti ol künä bolup эсептелет. А бу жерде садакада энди ар ким өзүнүн жагдайына, жагдайын жеткенине байланыштуу. Ихласына байланыштуу. Берекелде энди садаканы мисалы кезилген адам бере ала ма? Мисалы садаканы карыз алып берүүгө бола ма мисалы? Мисалы бирөөдөн карызданып, бергин келип жатыр, бир казыр дал казыр мисалы, шамаң мүмкүндүгүн болмай тур. Осы мезетте. Мисалы, осыган мисалы калай айтылат мисалы, берүүгө бола ма мисалы садаканы карызга? Енді жалпы инфакт дейді қой жаңа, Алла жолына жұмсау мәселесі. Ол Құран-ы Кәрімде 200 жерде келеді екен осы аятта. Ол қолда бар мүмкіншілікпен, қолда бар жағдайыңызбен бөлісу деген сөз. Жалпы қарыздану шарт емес. Мысалы, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның кезінде сахабалар осы тақырып мәселесін өте көп сұрақтар қойған. Я Расулалла, мысалы садақа беретін дүниемілік жоқ. Не істейміз? Адал кәсіп табыңыз, адал кәсіптен түскен пайдамен бөлісі дейді. Я Расулалла, адал кәсіп табатын жұмыс жоқ дейді. Іс жоқ. Онда не істеймін? Мұсылман мұмин жалпы шариғатта бай. Бай адам. Мысал Пайғамбар алейхиссалату уассалам айтады, мұсылман адамның зікір қылуы садақа дейді. Қараңыз. Тіпті шамасы жетпеген адам, ол айтып отыр қой жаңағы, белгілі бір дүние мүліктің тақырыбына тарылтуға болмайды садақаның мұғымын. Садақаның ауқымы, садақаның мағынасы өте кең. Мысалы, тіпті жағдайы жоқ адам, тіпті жаңағы еш нәрсем жоқ садақа ретіне тарататын деген адамның өзі, тіпті ең міскіннің міскіні болсын. Оның зікірі дейді Пайғамбар алейхиссалату уассалам, оның зікірі ол садақа. Қараңыз. Мысалы, тахмид, альхамдулилля деп айтуыңыз. Тахлил, ля илаха илалла деп айтыңыз, такбир, Аллаху акбар деп ұлықтаудың өзі садақа, мысалы. Екінші, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінде келеді, қарыз алу мәселесі тақырыбын айтып қарайтын болсақ, ол тіпті қолыңызда бар нәрсемен бөлісу ғой. Мысалы, жоқ дегеннің өзінде табассамука фи ахика садақа. Осы машһур хадис, яғни белгілі хадис. Мұсылман бауырыңның жүзіне күлімдеп қараудың өзі садақа. Қараңыз. Сіздің себебіңізбен сол бауырыңыз шаттанатын болса, қуанатын болса, мысалы, элементар амалдар, өте оңай амалдар. Барып күлімдеп, ассаламу алейкум ва рахметуллах, қалай денсаулығың жақсы ма? Көмек керек пе біз тарапынан деп, сол бауырыңның жүзінде шаттық ұялатуының өзі садақа. Сондықтан жоғалды айттық қой, садақа дегеніміз жалпы кез келген Алла сүйген амал, кез келген садақа болып есептеледі. Осы тақырыптың ішіне кіреді бәрі. Алла жақсы көрген амалды істедіңіз бе? Бітті, ол садақа болып жазылады. Тіпті ең төменгісін айтады Пайғамбар алейхиссалату уассалам, ең төменгісін айтады. Жолда келе жатып дейді. Сол адамдарға кедергі жасап жатқан зиян нәрсені алып тастауың садақа. Көрдіңіз бе? Яғни мұсылман адам жүрген жерінде бүкіл қоршаған орта, ол өзінің қоршаған ортасына ақыреттік көзімен қарай білген адам. Алла тағала бізге сондай көкірек сезім беріп қойған. Кез келген нәрсеге біз ақыретті көзімізбен қарай білетін болсақ, кез келген нәрсе де Алланың жақсылығы жатар жағында. Мысалы, келе жатсыз, ерінбей тоқтадыңыз. Мысалы, кеше жауын жауды мысалы, жел болды деген сияқты бір бұтақтар жатуы мүмкін жолдың бойында. Адамның бәрі айналып өтіп жатыр. Бірақ сіздің жаңағы көзқарасыңыз өзгеше мына дүниеге деген. Тоқтадыңыз, ерінбей жаңағы аварийкаңызды қостыңыз. Барып, ары кетсе бір 20-30 секундтың ішінде жаңағы зиян болған, зиян келтірген, кедергі жасаған затты алып тастаңыз. Көрдіңіз бе? Яғни осының өзі садақа. Осы арқылы сізге үлкен жақсылық жазылады Алла қаласа. Мүлде мүмкіндігі болмаса, адам өзінің білімін, мысалы, бөлісуде, мысалы, садақаға жатады ғой. Әрине. Бойындағы тәжірибесін бөлісу, мысалы, басқалармен, мысалы. Дұрыс айтасыз. Ол сахих хадистер оған өте жеткілікті. Мысалы, Пайғамбар алейхиссалату уассалам хадисіне келеді. Күллі ибни адама мәт. Мысалы, барша адам баласы қайтыс болады, Раббысына қайтады. Ин қата амалуху күллуху. Бүкіл амалдар тоқтайды. Бүкіл істеп жүрген амалдар тоқтайды. Енді бірақ ақыретке дейін амалдар ашық, амал дәптері, амал кітабы ашық тұрады. Илля мин саласин. Соның ішінде үш амалды бөлік шығарады Пайғамбарымыз. Осы үш амалдан басқасы дейді. Яғни ақыретке дейін осы үш амал адам қайтыс болып кеткеннен кейін де сол амал дәптеріне жазыла береді. Біріншісін айтады, не дейді? Садақатул жария. Жария садақа дегеніміз үздіксіз садақа. Үздіксіз садақа. Мысалы, адам көзі тірі кезде мешіт салып кетті, медресе салып кетті, қарилар орталығын салып кетті. Одан төмен шамасы жетпеді ма, жол салып кетті. Одан төмен шамасы жетпеді ма, біреуге құдық қазып берді, болмаса себепкер болды соған. Яғни қоғамға пайда беретін
Müslümanga. Bir ülken bir amaldat istek bitti. Dünyanın ötüp etkenden kiyin de onun amaldatlarına savuş azına beret degen söz. Ekincisini aytat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, ilmun nafi'u. Paydalı bilim deydi. Paydalı bilim. Mesela közü tirigezde adam bilim berdi. Paydalı bilim berdi. Dünyadan ötüp etkenden kiyingi kezde artında kalan şakırtı olsun, artında kalan jamağatı olsun, sol alğan bilimge say amal isteytin bolsa, bala şağası olsun, tuğan tuskanı olsun, ol adamı özüksüz sağıp barıp duradı. Üçüncüsü ne? Вальвалиду солиха салихал урпак. Алладан корккан, Алладан абайлаган, тыйган нерседен тыйылып үйрөткөн, буйрган нерсени орундауды үйрөткөн урпак артында дуа кылатын болсо, иншалла осы үч нерсе ахиретке дейин барып турат. Сондуктан пайдалы билим сонун ичине кирет. Артынан кийин адам кайтыш болгондон кийин пайдалы билим таштап кететин болсо, бул билим жалпы бүкүл коомго, бул тек гана шарий жагынан шектелип калууга болбойт. Бул коомго пайда беретін кез келген білімді айтады, ғылымды айтады. Садақаны салуыңда бер дейді. Садақа бәленің келе жатқан бәленің алдын алады дейді. Осы сөздердің астарында қандай мағына жатырмыз? Енді ақиқатында Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жалпы айтады ғой, береген қол алаған қолға қарағанда Алланың мейіріміне мұқтажырақ дейді. Мысалы, садақа беруші адам садақаны алушы адамға қарағанда мұқтажырақ Алланың мейірімінен. Мысалы, жалпы адам баласы оның болмысында бар нәрсе дүниеге деген махаббат. Мысалы, Алла Тағала не үшін өте көп деген аяттарда вақимус сола ва атуз зака бес уақыт намазды тұрақты атқарыңдар және зекеттеріңді төлеңдер деп міндетті түрде осы екі аятты қосып айтады. Екі бұйрықты қосып айтады. Неге? Маңыздылығы өте жоғары. Намаз ол біздің тікелей жанымызға байланысты. Жан тәнімізбен атқаратын құлшылық. Намазды орындау арқылы біз жан тәнімізді, нәпсімізді түзейміз, нәпсімізді тәрбиелейміз. Жанымызды тақуалыққа дағдыландырамыз. Бұл жанымызбен тікелей байланысты. Зекет мәселесі, садақа мәселесі ол дүние мүлікке байланысты. Дүние мүлікке байланысты. Яғни осы жан және мал дүние адамға өте жақын нәрсе. Осының негізінде де Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадистері өте көп. Мысалы, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Сендерді мен сараңдықтан қайтарамын" дейді. "Сендерге дейінгі қоғамның, қауымның жойылып кету себебі осы" дейді. Осы сараңдықтың негізінен, сараңдықтың жалпы анықтамасы адам дүние мүлікке деген махаббатты Аллаға деген махаббаттан жоғары қойған кезде болады. Адам дүние мүлікті сүйген кезде болады. Міне осының себебімен өте көп соғыстар болған. Өте көп қауым жоқ болып кеткен. Бұл өкінішке орай дерт біздің қоғамда әлі күнге дейін жалғасын табуда. Мысалы, бір анадан туған мұсылман бауыр ағалар осы дүние мүліктің себебімен бір-бірін көрместей болып айырылған. Бір-бірін өлтіруде қазір уақытта, бір-бірін көре алмаушылықта. Әйтпесе бір анадан туған. Міне Алла Тағаланың парыз етудегі себебі неде? Ислам негізінің парызы қылуының себебі неде? Бұл дүниеге деген махаббат Аллаға деген махаббаттан жоғары болмас үшін. Яғни біздің мына Алланың жақсы көретін амалдары, Алланың жақсы көретін амалдары. Сол амалдарды біздің нәпсіміз жек көруі мүмкін. Көрдіңіз бе? Алла Тағала бізді осылай сынайды. Яғни біз сол Алла жақсы көретін амалдарды нәпсіміз жек көрсе де, көрдіңіз бе? Алланың махаббатын жоғары қоя отырып Алланың берген ризығынан, Алланың жолында жұмсасақ қана біз осы құлдықтан ажыраймыз да. Яғни дүние мүлікке деген махаббаттан ажыраймыз. Сонда біздің жүрегімізде шығады да, сол жүректегі махаббат қолымызға келеді. Сондықтан Алладан қандай бұйрық келетін болса, кез келген уақытта біз дайын тұрамыз да соны жіберуге. Енді Алла Тағала жалпы зекетті болсын, садақаны болсын, жалпы бізге бұйырған кезде ванфику мимма розақунакум дейді. Біз берген ризықтан, біз берген дүние мүліктен, малдан Алла жолында жұмсаңдар. Яғни біз ұмытпауымыз керек бұл Алладан келгеніне. Яғни Алладан келген дүние мүлікті Алланың жолында жұмсай білсек қана біз Аллаға деген махаббатымызды тұрақты және баянды қыламыз да. Болмаған жағдайда өкінішке орай не? Пайғамбар алейхиссалату уассалам ескерткен сияқты сараңдықтың тамыры дейді тозақта, бұтағы мына дүниеде. Сол бұтақтан ұстаған адам түбі тозаққа барады. Жомарттықтың тамыры жәннатта,
бутагы мына дүйнөдө. Сол бутактан устаган адам жаннатый болот дейт. Яны кез келген вакытта адам өзүнүн дүйнө мүлкү менен буйруган Алла Таала ризык несиби берген дүйнө мүлкү менен кез келген сынакта бөлүсө бөлү керек да. Мине сондуктан садака болсун, зекет болсун ислам дининде бул өмбөттү бириктиретин алтын көпүр дейт калымдарбыз. Кедей мен байдын аражыгын ажыратпай, керсинче кедей мен жаңа мискиндин, факырдын аражыгын бектетин бир өмбөт кылатын алтын көпүр истес тарзыз дейт да калымдарбыз. Көрсө, осындай маселе бар. Сондуктан садака маселеси, зекет маселеси бул такуалыктын бирден бир сыйпаты. Мисалы, сону жумсай билүүдүн бирден бир сыйпаты. Мисалы, Алла Таала Куран-ы Каримде Суратул Лайл деп келет, түн деген сүрө. Ол жерде жаңа жомарттыктын аныктамасы берилет. Жана эне сараңдыктын аныктамасы берилет. Тапсыр шалындарыбыз айтат, бул жалпы аят Абу Бакр Ас-Сиддик радиаллаху анха катысты түскөн аят. Өзүңүзгө белгилүү ислам тарыхында Абу Бакр Ас-Сиддик радиаллаху анху Билалды кулдуктан сатып алат. Ла илаха илалла, яны мусулман болгон үчүн анын эгеси эси кеудесине үлкөн тас коёт, ыстык кездерде суусу тастап коёт деген сыяктуу маселе. Қазіргі біздің теңгемен шаққандағы 20 миллион теңгеден артық ақша жұмсап алтынның мөлшерімен жаңа Билал сатып алады. Қараса Билал оған тосқан емес, ағайын емес. Болмаса Билал радиаллаху анху босағаннан кейін құлдықтан азат етілгеннен кейін қайтарып бере алатындай бір шамасы да жоқ. Сондықтан сол қоғамда сөгетін адамдар да көп болған. Бұл неге қоншалықты ақшаны неге туысқандарға жұмсамадың? Неге пайдасы бар амалдарға жұмсамадың деген сияқты жаңа критикалар өте көп болады. Соның себебімен ғалымдарымыз айтады, осы сүренің түсу басты негізі осы дейді. Жаңа Алла Таала айтады: "Васайу жаннабуха латқа". Олар жаңағы тозақтан құтылып жәннатқа кіретіндер дейді. Қараңыз. "Аллази юти малаху ятазакка". Олар сол Алла берген ризық мал дүниеден тазару үшін зекет берушілер, садақа берушілер. Сосын жаңа аяттың соңында не дейді? Көмектесіп жатқан адамдар, жетім жесірлер болсын, жаңа Білалдың өзі болсын радиаллаху анху, оған ол бір туысқан емес дейді, оған не бір қарыз емес дейді, не бір дос емес, таныс емес дейді. Кім үшін? Алла үшін істеп тұрды бұл жерде. Сосын Алла Тағала соңында үлкен бағасын, дәрежесін береді. Уәлі сауфа ярду. Оның бағасы дейді, жақында Алла одан разы болады дейді. Қараңыз. Алланың разылығына жететін ешқандай дәреже жоқ мына дүниеде. Баршамыздың мақсатымыз да сол, баршамыздың дұғамыз да сол, бір-бірімізге қалайтын тілегіміз де сол, Алла разы болсын деген сияқты. Сондықтан осындай позицияны ұстанған мұсылманға Алла Тағала осындай дәреже берем дейді да. Яғни Алланың разылығы. Жәннат Алланың разылығы иншалла. Енді жаңа сұрағымызға бір қайта оралып кетсек, енді садақаның жаңа ақыреттік пайдасы ғой осы, енді жәннат мысалы. Иә. Алланың разылығын алу. Енді көп ағайын енді осы дүниелік пайдасын да көргісі келеді ғой. Иә. Осы дүниеде де бір сезінгісі келеді соны. Яғни жаңағы осы дүниелік пайдасы бір. Жақсы, дүниелік пайдасын енді мұсылман болғаннан кейін, ахиретті көзбен қарағаннан кейін бұл жаңағы бұл жанама тақырып қана ғой, жаңа второстепенность дейді ғой, екінші кезектегі тақырып қой. Бірақ мына дүниелік пайдасы да жеткілікті. Мысалы, пайғамбар алейхиссалатусалам сахих хадистерінде өте көп келеді. Дүние мүліктеріңді арттырғыларың келсе, яғни берекелі қылдырғыларың келсе, садақа беріңдер дейді. Мына дүниеде. Қараңыз, мысалы, дүние мүлік артады қай кезде? Дүние мүлік береке болады, берекет сыйлайды қай кезде? Мысалы, азғантай бір ақшаның көлемімен сіз көп проблеманы шешіп тастайсыз мысалы. Болмаса, азғантай ғана бір еңбек ақыңыз бар, 80 мың, 100 мың теңге, бірақ не? Керек жарақтың бәрін қамтамасыз етесіз осы ақша арқылы. Яғни бұл кішкентай азғантай ғана ақша болуы мүмкін, бірақ сіз садақа беру арқылы сол азғантай мөлшердің ішіне Алла Тағала берекет нәсіп етеді. Көрдіңіз бе? А біреулерге 80 мың теңге деген 80 тиын сияқты, 80 теңге сияқты былай қарасаң. Былай тартса былай жетпейді, былай тартса былай жетпейді. Көрдіңіз бе? Оның дертіне де садақаң ақсап жатыр деген сөз. Екінші мәселе. Мына Алла Тағала шифа берсін дейміз ғой. Мысалы Алла Тағала шифа нәсіп етсін. Жаңа пайғамбар алейхиссалам айтады, адам баласы егер денсаулығы жағынан сыналатын болса дейді, денсаулығы жағынан сыналатын болса, кез келген сынақ Алладан екеніне яқын иман келтіру керек. Мысалы ауру, ол мысалы тіпті жазылмайтын ауру болса да, мысалы жаман, аты жаман ауру болса да, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мына жақтан бір тақырыпты ашады.
Егер де осы ауру Алладан екені яқын иман келтірсе, ауырып жатқан адам. Бұл емделудің бірінші сатысы дейді. Емделудің бірінші сатысы. Екіншісін айтады, сүйіншілеп не дейді? Дерттеріңді, ауруларыңды садақа арқылы емдеңдер дейді. Яғни садақаның түрі, садақаның мақсаты бөлінеді екен. Мысалы, адам ауырған кезде мешітке барады. Емеке дем салып бересіз ба дейді. Солай ма? Дем салып береміз, рухиян оқимыз, фатиханы оқимыз мысалы. Бақара сүресінің алғашқы аяттары, аятыл күрсіде оқылады. Сосын артынан дұға қылып береміз де, болмаса жаңағы Ясин сүресін оқып, суға дем салып береміз де. Артынан кезілген имам қандай кеңес береді? Жоғарыда келтірген хадистің себебімен енді сіз садақа ретінде таратып жіберіңіз дейді. Азғантай ақша. Ол жерде бір үлкен ақша болу шарт емес. Сіз болмаса бір байлықтың иесі болу да шарт емес. Мысалы, ислам ғалымдарынан келген сөздер бар. Мысалы, Алла үшін берілген бір динар дейді. 10 динарға қарағанда жақсылық болуы мүмкін дейді. Яғни бұл жерде садақаның мөлшері көзделмейді. Қанша бересіз? Бұл жерде садақаның бергендегі ықыласыңыз көзделеді, тақуалығыңыз. Ана фақырдың, міскіннің қолына жетпестен бұрын сіздің тақуалығыңыз, сіздің ниетіңіз Аллаға бірінші етіп дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Көрдіңіз бе? Яғни беруші қол Аллаға, алушы қолға қарағанда мұқтажырақ. Өйткені мен ауырып жатырмын, мен қалаймын осы арқылы садақа арқылы Алла Тағала менің ауруымды шифа берсін, жазсын деген мақсатта. Көрдіңіз бе? Пайдалық несі. Енді бұл тақырып кең ғой. Жаңағы үлкен ғалымдарымыз осы аяттар мен хадистерді жинақтай келе 40-тан аса пайдасын айтқан ғой. 40-тан аса пайдасын. Ахиреттікте, мына дүниелікте. Бәрекелді. Енді бұның бәрі жаңа ниетке байланысты ғой енді. Бір сөзбен айтқан кезде Алла разылығы үшін сондай ықыласпен беру. Мысалы енді Рамазан айындағы мысалы жаңағы басында кішкене сөз қозғап кетті бұл туралы. Соны кеңірек тоқталсақ, Рамазан айындағы берілетін пітір садақаның басқа садақалардан айырмашылығы және оның хикметі неде мысалы? Енді оған пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өзінің хадисі, Абу Дауыттан жеткен хадисте анықтама берілген. Пітір садақаның жалпы мақсаты не үшін береміз? Пітір садақа неге Рамазан айында беріледі? Пайғамбар алейхи ва саллям оның бірінші несін айтады? Мақсатын. Рамазан айында ұстаған оразаның кем кетіктерін жуу үшін дейді. Яғни, біліп те білмес деп қоятын кіші күнәларымыз бар. Басым көпшілігі жаңағы Аксарул хата я бани адама фи лисанихи дейді. Яғни адам баласының өте көп күнә істейтін мүшесі тілі дейді. Мысалы, Рамазан айында осындай бір күнәлардың жаңа жуып шаюына себепкер болатын фитр. Яғни фитр садақаны бірінші адам өзі үшін береді екен. Осы ораза айында біліп те білмей жасырын да әшкере істеп қойған күнәларын жуып шаю үшін. Бірінші мақсат осы. Екінші мақсаты фақыр мен міскінді қуанту үшін, қуаныш сыйлау үшін. Көрдіңіз бе? Яғни сол сіздің берілген пітір садақаңыз, ол сол айлап, ыстықтай тамақ ішпай жүрген, киімі ауыстырып киетін киімі жоқ міскіндерге үлкен қуаныш, шаттық. Көрдіңіз бе? Рамазан айында бәріне асыға күтеді осы айды. Міскіні болсын, пақыры болсын, сол кезде байлар, жаңа дәулетті адамдар зекетін береді. Өйткені пайғамбар алейхи ассаламда мерзімін айтып қойған садақаның ең жақсы мерзім садақаның берілетін қасиетті Рамазан айы дейді. Қараңыз. Өйткені жаңа Құдси хадисте келеді ғой. Ең азы Әл-Ашрам Салиха 10 есе артады. Және де Құдси хадисте келгенде хатта сабуа мия дифин 700 еседен аса сауап жазылып кетеді. Яғни артады. Кез келген жақсылық болсын, садақа болсын, зекет болсын, баршасы жаңағы ислами білімі бар адамдар, естіген уағызды насихаттарды адамдар осы Рамазан айында зекетін де садақасын да берілу керек дұрыс. Иншалла. Сол пітір садақаның мерзімін айтып қойған. Айт намазына дейін дегенді. Айт намазынан кейін ол пітір болып есептелмей, жай садақа болып қалады. Нәпіл садақа сияқты болып қалады. Және де бұның үкімі шариғи уәжіп садақа, міндет. Бұл жан басына берілу керек. Жан басына. Я, мысалы, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан бекітілген арнайы сома бар. Мысалы, 500 теңгеден бір адам басына деген сияқты ол тірі адамдар үшін берілетін садақа. Марқұмдар үшін берілмейді. Марқұмдар үшін нәпіл садақа беріледі. Яғни, мысалы, марқұм болған әкемнің атынан ниет етіп беріледі садақа. Садақа ол ақшалайда болады, садақа ол тамақтайда болады, садақа ол киім кешектейде болады. Көрдіңіз бе? Садақа тіпті көңілмен де болады. Көңілмен қалай? Мысалы, ислам тарихында мынандай бір оқиға болған. Өте міскін болған, қарт сахаба болған, Умай ибн Зайд деген сахаба.
Бул кыса өтө карт сахаба болган жана бунун садакасы кабыл болгон сахаба эсептелет. Калай? Ол кезде Анас ибн Малик радиллаху анху да кызметке берет. Анасы садака ретинде. Көрүңүз ба? Одан кийин мисалы Абу Талха радиллаху анху, одан кийин Дахдах радиллаху анху деген өтө сондай жаңагы Абу Бакр радиллаху анху деген сыяктуу үлкен дәүлөттү сахабалар Алла жолунда өтө көп садакалар тарата баштайт. Алла жолунда бау-бакчаларын тарата баштайт. Дүнья мүлктөрүн тарата баштайт. Соны көрген Ибни Зайд, Алла одан разы болсун, сол күні кешке үйіне уайымдап оралады. Елдің бәрі, бүкіл әріптестерім, сахабаларым, қолда бар байлығымен, дәулетімен Алла жолында сарқ қылып жұмсап жатыр. Раббым, деп, екі қолын жайып дұға қылады, жылап. Раббым, сенің жолында тарататын дүние мүлігің жоқ. Яғни, садақа ретінде тарататын бір арнайы бір дүние мүлік жоқ менде. Раббым, маған осы күнге дейін кім қиянат істеді? Кім мені сыртынан ғайбаттады? Кім мені көңілімді қалдырып ренжітті? Осының бәрін сенің разылығың үшін кешірдім, Раббым. Деп осыны көңілімді садақа ретінде қабыл қылшы дейді ғой. Болды. Раббым көріп тұрсың менің жағдайымды. Менде мына киімнен артық басқа киім жоқ садақа ретінде тарататын. Тек осы көңіл садақамды қабыл қылшы, Раббым. Ертесі Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл сахабаларды жинайды. Түнде көңіл садақасы тәубе қылған сахабаның аты кім деп жария қылады. Бүкіл мұсылманды Алла үшін кешірген және оны садақа ретінде арнаған сахабаның аты кім еді деп. Сонда Ибн Зайд радиаллаху анху, я Расулалла, мен едім дейді. Сүйінші дейді, Алла Тағала сенің түнгі садақаңды қабыл қылды дейді. Яғни адам еш нәрсе бере алмаса да, тіпті Раббым, маған кім ғайбаттады? Кім маған көңілімді қалдырды? Кім маған қиянат қылды, Раббым? Қиянат қылғанның адамның өзін тіпті. Раббым, сабыр қылып, сен үшін кешірдім, осын садақа қабыл қылшы десе, иншалла, не? Үлкен үміт. Алла қабыл қылады деген садақамыз, иншалла. Бәрекелді, мынау садақа берудің әдебі, тәртібі қандай, мысалы, садақа берген кезде бір оқылатын дұғалар бар ма мысалы? Жалпы енді бізге сүннет бойынша жеткен дұғалар бар. Құран-ы Кәрімде аятта келеді. Аллахума тақаббал минна иннака антас самиул алим. Мағынасы: Раббым, мына бір өзіңнің разылығың үшін істеп жатқан амалымды қабыл қылшы. Сен барлығын естушісің, барлығын білушісің. Бұл жалпы дұға кез келген жақсы амалға рияның араласып кетпеуіне қорған болады. Рия дегеніміз не? Көз бояушылық. Тек қана Алла Раббым, сенің разылығың үшін істеп жатырмын осыны. Екінші, Пайғамбар алейхиссалату уассалам әдебін айтады, оң қол берген садақаны сол қол білмеу керек. Жасырын түрде. Жасырын түрде. Иә, жария қылған садақаларда кездеседі аятта. Жария беріңдер, бірақ жасырын бергенің одан да жақсырақ деген аяттар бар. Енді бұл жердегі жария деген сөздің тәпсірін үңілетін болсақ, тәпсірші ғалымдарымыз жалпы қоғамды ояту үшін дейді. Мотивация. Мысалы, болмаса қоғамды үндеу үшін, ояндыру үшін. Мысалы, мына жақта бір бауырын қатты қиналып жатыр. Ауруына мысалы, операцияға үлкен ақша қаражат қажет. Бірақ қоғам тыныш. Әркімнің өзіне тән сынақтары бар. Әркім өзімен әлек. Сол кезде сіз тұрасыз да, баршасын жинап, бауырлар, мына өзіміздің әріптесіміз, өзіміздің бауырымыз қандас, мұсылман бауырымыз операциясына мынша ақша керек болып тұр. Міне мен басын бастап беремін, $1000 беремін мысалы. Енді осын жинап жіберейік. Дұрыс? Яғни осындай сипатпен жария қылуға рұқсат та. Бірақ Пайғамбар алейхиссалату уассалам не деді? Бірақ әрине жасырын істегенің абзалырақ та. Егер оған қоғам дайын болса. Андай мотивацияға мұқтаж болатын болса қоғамға, онда жария қылып беруге болады, бірақ ниет берік болу керек. Сақ болу керек дейсің. Сақ болу керек. Мына жан тазалығы деген нәрсе бар. Жан тазалығына жетудің өзіне тән бір методикасы бар. Мысалы, жан тазалық деген дүниесі шынайылық. Ішкі жан дүниең мен сыртқы жан дүниең тепе-теңдік қалыптасқан. Мысалы, Алла Тағала оның методикасын айтады. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде Әл-Имрон сүресінің 92-ші аятында былай дейді. Лә тәтлул бирру. Лән тәтлу бирру. Сіздер жан тазалығына жете алмайсыздар.
Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Өздерің сүйген нәрседен Алла жолында жұмсамайынша. Әркімнің өзіне тән жақсы көретін бір дүниесі бар. Өзіне тән бір бизнесі бар. Яғни біздің болмысымызда бар нәрсе сол нәрсеге деген махаббат. Көрдіңіз бе? Енді соны Алла жолында біз жұмсай алмайынша жан тазалығына жету мүмкін емес, шынайылыққа жету мүмкін емес дейді. Енді осы аят түскен кезде, нәзіл етілген кезде оған тән өте көп сахабалар амал істеген. Мысалы, жоғарыда келтірдік Абу Талха радиаллаху анху. Бұл Анас ибн Маликтің өгей әкесі. Ислам тарихында келеді, риуаяттарда. Медина қаласында пайғамбар Алланың оған иелігімен сәлемі осы мешіттің жанында үлкен құрма бағы болған. Тіпті саны келеді, 600 түп құрма ағашы болған дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям намаздардың арасында кіріп демалған екен сол бақты. Соның осы аят түседі. Осы аятқа дереу амал істелінеді. Сахабалардың жалпы алға қойған позициясы да кез келген аятқа амал істеу керек. Мысалы, спортшы. Спорттың түрімен айналысқан адам. Сол спорттың түріне, мысалы, жүгіру. Жүгіруге бар ынтасын, күш-жігерін, уақытын сарп етеді. Солай ма? Терлеп, тепшіп. Не үшін? Бірінші жаңа, финишті бірінші болып шығу үшін. Сахабалардың арасында жақсылықта жарысуда солда. Хасан деген нәрсе бар. Жақсы деген нәрсе бар. Бірақ сахабаның басым көпшілігі ахсан болуға тырысқанда, өте жақсы болуға тырысқанда. Мысалы, жаңағы риуаятта келеді ғой. Омар радиаллаху анху, дүние мүлкімнің байлығымның жартысын бердім, я Расулалла, деп қуанып тұрады ғой. Сын Абу Бәкір не дейді? Я Расулалла. Үйде тек қана Алла және оның елшісі қалды. Бүкіл байлығымды сарп еттім дейді. Қараңыз. Жарыс қалай болып отыр. Сонда Абу Талха келеді пайғамбарымызға, саллаллаху алейхи ва саллям. Я Расулалла, осы аят түсті. Енді осы Алла жолында мен инфак қылғым келеді дейді. Алла жолында сол жақсы көремін дейді. 600 түп үлкен пайда беріп жатыр. Бағбандық қылып жатырмын. Бар күш-жігерімді, уақытымды соған сарп еттім. Күтудемін дейді да. Енді сол жақсы көретін нәрсемді жұмсауым керек дейді. Шынайылыққа қол жеткізгім келеді. Жақсылықтың жоғарғы шыңы. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің батасын береді. Соның риуаяттарда келеді, өзінің бағына кірмейді дейді. Әйелін шақырады бала шағасын дейді. Тағы риуаятта келеді, жаңа Нахтах радиаллаху анху туралы. Тіпті бала шағасы қалтасында жүрген құрманың бәрін төктіріп тастайды дейді. Бұл бітті, сендердікі емес енді деп. Сонда жаңа Абу Талха радиаллаху анхтың әйелі сұрап жатыр дейді, отағасы. Сіз бұл садақаны өзіңіздің атыңыздан қылдыңыз ба? Әлде жанұяңыздың атынан қылдыңыз? Қараңыз, әйел адамның сұрағы қандай? Сонда Абу Талха радиаллаху анху айтады, мен бүкіл жанұямның атынан қылдым дейді. Бұл неткен қайырлы сауда болды дейді. Қараңыз. Яғни бұл жердегі біздің өзіміздің қарындастарымызға, әпке қарындастарымызға, әйелдерімізге алтын сырға. Яғни Алланың жақсы көретін амалда күйеуіне деген психологиялық демеу да. Болмаса жаңағы заман деген мынау. Балалардың болашағы не болады? Қазір қымбатшылық заман. Тұра берсе не? Маңдайыңа шекеңе тар келді ма? Жоқ. Мотивация қалай? Күйеуіне деген демеушілік Алланың жақсы көретін амалдарында күйеуіне қалай деме береді? Бұл неткен жақсы қайырлы сауда болды. Енді мысалы, қанша бай болсақ та, қандай бір керемет жалқыған бай болсақ та, біз мұқтажсыз пенде жоқ мысалы өмірде. Әркімнің өзінің мұқтажы бар, өзінің қажеттілігі бар. Сондай кезде қатты кәдімгі жанымыз қысылған кезде Алладан бір жалбарынып, жалынып дұға тілеп жатады. Сол дұғамыздың қабыл болуында енді осы садақаның қандай орны бар, маңызы қандай мысалы? Жалпы садақаның дұғамыздың қабыл болуына үлкен септігін тигізеді. Болды. Мысалы атағалай айтады. وَأَنْفِقُ مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. Өлім сәті келіп жетпейінше дейді. Біз берген дүние мүліктен садақа болсын, зекет болсын, жұмсап үлгеріп қалыңыздар. Жұмсап үлгеріп қалуымыз керек та. Өйткені мәтәдру нафсым мәзә такси болғадан. Ешкім өзімен ертең не болатынан хабарсыз. Барды қадірлеп, осы бардан мүмкіндігінше садақаны беріп үлгеруіміз керек. Беріп үлгере алмасақ ше, сараңдықтың сипатымен, болмаса жаңа ғалымдарымыз айтады, қазіргі уақытта дейді, халаф ғалымдарымыз айтады, адам баласын дейді, шайтанның бірден бір құралы тасуиф арқылы азғырып жатыр. Тасуиф дегеніміз не? Ертеңге қалдыру. Болашаққа қалдыру. Кішкене байып алайын, кішкене жинастырып алайын, садақа беремін сосын деген сияқты.
болмаса зекетімді беремін, болмаса жәрдемдесем, болмаса ана атанама көмектесем деген сияқты мәселе. Оның баршасын тасвих дейді, жаңа шайтан өте жақсы пайдаланып жатыр дейді да. Және басым көпшілігі солай азғырылып кетіп жатыр дейді. Құлшылық ибадаттар болашақ қалып жатыр дейді. Осы садақасы болашақ, зекеті болашақ. Сөйтіп не дейді? Бүгін бар адам ертең жоқ. Енді Алла Тағала ахиреттік сипатын сипаттайды ғой бізге. Фаякуля робби лаула ахартани иля ажалин қариб. Сол кезде айтады дейді, я Раббым, менің бір ажалымды бір сәтке кешіктіре тұрсаң еді. Фаассаддақо, біріншісін айтады, мен мөлшерінен тыс, энное количество дейді, орысша айтқанда, мөлшерінен тыс садақа берушілерден болар едім. Жаңағы ғалымдарымыз тәпсірші түсіндіреді, атасаддақ деген нәрсе бар, белгілі бір мөлшерде садақа беру. 200 теңге, 20 мың теңге деген сияқты. Ал бұл жерде Алла Тағала фаассаддақо деген термин қолданып тұр. Яғни бұл жерде енді бұл садақаның мөлшері жоқ деген сөз да. Қанша өмір сүрдім, сонша және қанша байлығым бар, сонша садақа беремін деген сөз да. Бірінші мұқтаж жамал осы екен да бізге. Садақа беру. Жаңа ахиреттегі сипатта өкінішті болған адам сипаты бірінші сұрайтын осы екен да. Садақа берушілерден болар едім дейді. Яғни осының өзі садақа берудің қаншалықты ислам дінінде маңызды рөл атқаратындығы да белгісі. Сосын вакум мина салихин. Мен салихалардан болар едім. Тиған нәрсенен тыйылып, бұйырған нәрсені орындайтын құлдардан болар едім, я Раббым. Деп жаңағындай өкінішке түсіп қалмас үшін Алла Тағала бізге өзінің пайғамбары арқылы, Құран-ы Кәрімде келген аяттар арқылы ахиреттік өкінішті болған адамдардың сипатын сипаттайды. Сонда қарасақ, исламның мақсаты не? Сол өкініш болып қалмас үшін бардың қадірін бағалай білуіміз керек. Бар кезді пайдаланып, ең болмаса садақаны берсек, бірінші өзіміз мұқтажбыз да. Өзіміз мұқтаж. Беруші мұқтаж дейсіз. Беруші мұқтаж. Сол кезде дұғаңыз да қабыл болады. Сол кезде Алла Тағала аз ғантай болса да дүние мүлігіңізге берекет береді. Берекет деген сөз нәрсе ол сипірмен санмен өлшелмейтін дүние ғой енді. Ол былай айтқанда рухани нәрсе. Айтып отырмық қой, аз ғана адамның жүрегі тынышталады ғой, жүрек тыныштығын сыйлайды ғой. Дұрыс айтасыз. Жазылмайтын ауруыңыз бар ма? Садақа беріңіз. Қатты қиналып жүрсіз ба? Садақа беріңіз. Не үшін фассаддақа деп келді жаңа жоғарғы аятта? Бірден садақа берер едім дейді да. Бүкіл проблеманың шешімі осы жерде деген сөз да. Бүкіл проблеманың шешімі. Садақамен қуаттап жіберіңіз. Болды иншалла. Өйткені сіз бердіңіз, бұл құтылдыңыз. Сосын мына жақтан бір шайтан тағы бір ой салуы мүмкін әрине. Бергеннен кейін ол қайда кетті? Мысалы өте көп жаңа фитналар болады ғой. Иә, ана пітірді беріп отырып, жетті ме, жетпеді ме деген сауалдар көп қойылады ғой. Мешітке кетті ол, ол тұрғылықты өзінің несіне барды ма мақсаты бойынша. Болмаса жаңағы бір адам шуда қайыртылып келді, бердім, бірақ алқашқа ұқсайды. Болмаса бір алқаш емес, жағдайы бар адам сияқты деген сияқты не? Иә. Сонда Алла Тағала бізге айтады: "Ла тубутулу садақатикум бил манни вал аза." Өздерің Алла үшін істеген жақсылықтарыңды өздерің қолдарыңмен жуып, шайып жоймаңдар дейді. Неге? Қалай? Білмәні ол әзі. Міндетсу арқылы. Екінші ренжіту арқылы. Жаңа міндетсу деген нәрседе мен бермегенде, мысалы бір туысқаныңа бересің, көмектесесің, сосын қандай да бір сынақ кезде ұрысып қаласың, болмаса ара қатынасы ажырап қалады, сол кезде мен сол кезде білсем, бермес едім, көмектеспес едім. Яғни сол кезде берген садақа Алла Тағала бәлкі үлкен нығмет жазып қойды, сауап. Бірақ өзіміздің қолымызбен кеңестейміз оны. Жойып жүрмеңдер дейді да. Біздің міндет өзіміздің шекарамызды білуіміз керек. Бердік па, болды. Осы жерден құтылдық біз. Раббым деу керек, болды. Тапсырдым осыны саған. Жаңа сол ғой. Мойнынан түсті. Иә, жақсылық істеген кезде садақа, зекет болсын. Аллахумма тақаббал минна иннака антас самиу. Алла Тағала көріп тұрсың ғой. Сенің разылығың үшін беріп жатырмын. Осыны қабыл қылшы Раббым. Сен бәрін естушісің, бәрін көрушісің Раббым. Риядан сақташы мені, болды. Бітті. Осы жермен біздің міндет аяқталды, мақсат. Енді алған адам ол өзінше бөлек сұралады ахиретте иншалла. Бәрекелді. Қанат Әлі мырза, енді Алла разы болсын. Алла сауаптан жазсын. Бүгінгі әңгімеміз көпшілік көрермен үшін өте бір тағылымды, ғибратты әңгіме болды деп ойлаймыз. Алла ісіңізге береке берсін. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы Қанат Әлі Такеров мырза. Алла Тағала баршамызды көп садақа беруші құлдарынан болуды нәсіп етсін. Келесі жұмада жүздескен жағайын.